Павлодар облысында білім беру саласын цифрландыру пилоттық жобасы жүзеге асырылуда. Іс барысында сәтті, табысты деп танылған жобалар ел көлеміне таратылатын болады. Цифрландыру бұл жалпы адам өмірін жеңілдету, көптеген бизнес процестерді оңтайландыру мақсатында жасалынып жатыр. Мені осы тұрғыдан алған кезде біздің ұсынып отқан жобаларымыз республикалық деңгейде қолдау тапты. Компьютерлік қамтамасыз етілу жағдайы бойынша цифрлық білім беру ресурстарын пайдалану мәселесінде біз көшбасшы болып табыламыз. Осы көрсеткіштер негізінде Павлодар облысы пилоттық жоба ретінде таңдап алынды республика бойынша. Бұл осы тұрғыдан алған кезде біздер шамамен 10 жобаны қазіргі уақытта енгізіп отырмыз. Цифрландыру үрдісі білім беру мекемелерінің қаржылық, шаруашылық іс-әрекеттерін жүргізуді жеңілдетеді. Мәселен, қазір кезекке тұру, мектепке дейінгі ұйымдарға құжаттар қабылдау және балалардың толық тізімін жасау автоматтандырылған жүйе бойынша жүргізілуде. Павлодар, Ақсу және Екібастұз қалаларында ең айта кететін үлкен жобамыз бұл балабақшаға жолдаманы электронды түрде, автоматты түрде беру болып табылады. Өйткені бұл балабақша болғаннан кейін бұған қызығушылар, мүдделі тараптар өте көп және осы процесс барынша ашық, түсінікті және ешқандай бір жемқорлық қауіптері болмау керек деген ойдамыз. Бұны объективті жүзеге асыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар педагогтар да атқарған жұмыстарының есебі мен жоспарларын қағаз күйінде емес электронды үлгіде тапсыра алады. Бұл ретте білім беру ошақтарында соңғы үлгідегі мұғалімдер бөлмесі, яғни teacher office-тер ашылуда. Цифрландыру барысында біз мұғалімдер жағдайын ұмытпауымыз керек. Себебі кез келген реформаның негізгі жүзеге асырушысы бұл мұғалім, балабақшадағы тәрбиешілер, тәлім берушілер. Сондықтан да осы жобаның ішінде бұл осы бағдарламаны пайдалана отырып мұғалімдердің де жұмыс орнымен қамтамасыз ету мәселесін қолға алдық. Бұны біз қазіргі заманауи мұғалімдер бөлмесі деп атадық. Болашақта сол teacher office деп отырмыз. Бұл не деген сөз? Бұл әрбір мұғалімнің өзінің жеке жұмыс орны болады деген сөз. Баяғыдай барлығы бір үлкен бөлмеде тығылысып отырмай. Осы уақытта келіп ізденуге өте сондай жақсы мүмкіндік. Ата-ана мен оқушы арасындағы қатынасты реттеу үшін, мысалы, яғни байланыс қағаз күнделік арқылы ғана емес, электрондық күнделікті, мысалы, ата-ана жұмысында отырған уақытта, жұмыста отыра, тек қана үйде емес, сол жерде жұмыста отырып компьютер арқылы бақылай алады баласының бағаларын, жетістіктерін, мысалы, мұғалімнің алдына көп талаптар қойылады. Енді компьютерлік дейміз, әсіресе мына интернет ресурстарды пайдалану деген барлық жағынан жаңа форматта мұғалім, мысалы, қазіргі 21-ші ғасырдағы мұғалім қандай болу керек дегенде, бұл жерде осы офис тичер деген кабинеттің әрине енді орны ерекше. Мысалы, баяғыда біз кітапханада егер оны баяу орындасақ, мысалы, немесе бізге көп уақыт керек болды, бір қосымша мәліметпен жұмыс дегенде, қазір ғаламтор арқылы осы интернет ресурсты тез таба аламыз. Дайын, ол үшін дайын мемлекет тарапынан жасалған дайын бағдарламалар бар. Мысалы, BilimLand. Осы BilimLand теориялық тұрғыда, мысалы, тарих сабағына мен және ұлттық бірыңғай тестілеу болсын, балалардың дайындығына өте тиімді. Жоспар бойынша бірегей білім беру ақпараттық жүйесін құру көзделуде. Соңғы 3 айда облыс көлемінде онлайн режимде көрсетілген интерактивті сабақтар саны едәуір артқан. Қағаз бастыққа шек қойды, және де офисімізде барлық компьютерлер локалды сет арқылы байланыстырылған. Сондықтан сабақ болып жатқан кезде кабинетінде бола алмаған ұстаз офиске келіп, өзінің кабинетінде компьютерден ақпаратты алып, ары қарай оны өңдеуге мүмкіндігі бар. Сондай ақ мектебіміздің білім сайтында мұғалімдердің ашық сабақтары, видео сабақтары, жалпы күнделікті сыныпта қолданылатын жұмыстары енгізіп жатырмыз.
Павлодар қаласындағы нөмірі 37-ші жалпы орта білім беру мектебінде кіреберіске турникеттердің орнатылуы оқушылардың қауіпсіздігі үшін аса қажет. Қауіпсіздік жаңағы ережелерге сәйкес, мына төтенше жағдайлар болған уақытта бірден жаңағы жүйеге енгізілген қол жетімді басқару жүйесі арқылы біздің вахтерлар арнайы кнопкалар арқылы бірден осы төтенше жағдайларға хабарланады және бұлар ешқандай кедергі жасамайды. Керісінше, бұлардың көмегі өте зор деп айтуға болады. Ол Smart Павлодар қосымшаларына енгізілген. Бұл мобильді қосымшаны Play Market немесе App Store қосымшаларынан тегін жүктеп алуға болады. Ұлжан Исағалиева мектеп жасындағы екі баланың анасы. Жаңа жүйе көңілімнен шықты дейді ол. Балам мектепке қай уақытта келетіні, қай уақытта шыққан жөнінде есіме салып отам. Ал бұрындары үнемі ұялы телефон арқылы хабарласып отырады, келді ма жоқ па, кей жағдайларда бала телефонды алмайтын да жағдайлар болып қалады. Сол кезде қиналатынбыз. Мынау жақсы нәрсе, өте қолайлы. Мектептің кіреберісінде саусақ сәйкестендіріледі. Бұл заманауи қондырғы болып табылады. Мен мектепке келуім және шығуым туралы ақпаратты Smart Павлодар қосымшасынан көруге болады. Қазір мен анам смартфон арқылы мен мектепке барғанымды және қайтқанымды көріп отырады. Сондай-ақ бұл мектепте көрсетілетін қызмет түрлеріне электронды түрде төлем жасау жүйесі де енгізілген. Жаңашылдық алдағы уақыттары барлық білім ошақтарына біртіндеп енгізілмек. Біз бүгінгі күні саусақ таңбалары арқылы осы тамаққа, яғни асханадағы түскі асқа төлемдер жасай аламыз. Біз ас мәзірін осы Smart Павлодар мобильдік қосымшасының онлайн режимі арқылы көріп, алдын ала тапсырыс бере аламыз. Әрбір баланың өзіне тиесілі логині және құпия сөзі болады. Біз алдын ала тапсырыс беріп, біздің тамағымызды дайындап қояды. Біз келемізде тамағымызды алып, осы саусақ сәйкестендіргішті басамыз. Осы кезде біздің балансымыздан осы асқа кеткен ақша алынады. Баланстан ақша алынған сәтте менің ата-анама хабарландыру келеді. Мысалы, сіздің балаңыз бүгін осындай тамақ алды, осыншама ақша қалды, бүгінгі күні осыншама ақша жұмсады деген сияқты хабарламалар келеді. Менің ойымша бұл өте тиімді. Мен бастауыш сынып оқушыларының жетекшісімін. Бастауыш сынып оқушылары әлі асханаға тапсырыс беруге дағдыланбағандықтан мен алдын ала тапсырыс беріп отырамын. Балалар кезекте тұрып қалмасы үшін, олар үшін сынып жетекші ретінде мен ата-аналардың алдын ала сап қойған ақшасынан өзім саусақ ізімен өзім сыныпқа ақшасын төлеймін. Цифрлы Қазақстан бағдарламасының ауқымы кең. Дарынды балаларға арналған облыстық көп салалы лицей-интернатының шәкірттері ел көлемінде әлден ақ жоғары көрсеткіштерімен ерекшеленуде. Жаңа бағыттар, робототехника, жалпы IT технологияларын дамыту ғасыр деп айтамыз ғой, сондықтан сол дағдыларды дамыту қазіргі кезінде өте өзекті мәселе болып табылады. Сондықтан осы жаңа бағыттарды дамыту бойынша өзіміздің лицейімізде көптеген жұмыстар атқарып жатырмыз. Робототехника кабинеті ашылған. Оқушыларымыз өте қызығып үйірмеге қатысады және де нәтижелеріміз де бар. Мысалы, жуырда ғана Қарағанды қаласында өткен халықаралық деңгейдегі Роболенд 2018 сайысынан жүлделі болып оралды оқушыларымыз. STEM центрменен біз тығыз байланыста жұмыс істейміз. Соның арқасында үйірме өткізіледі. 4 деңгейден құрастырылған курс. Бірінші деңгей инженеринг, екінші деңгейі ол программирование, үшінші 3D программирование, робототехника және де 3D программирование. Осындай 4 деңгейлі курсқа оқушыларымыз белсенді қатысады. Павлодар облысында білім саласын жаппай цифрландыру үрдісі біртіндеп қарқын алуда. Алдағы 3 жылда аймақтың қала аудандарында жоба толыққанды игерілет деп жоспарланып отыр.